Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, сіздермен мен Мұхамбеталиева Аякөз. Бүгін сіздермен Google-дың интербелсенді онлайн тақтасымен таныстырамын. Ол үшін барлық қосымшадан Jamboard қосымшасын таңдаймын. Jamboard қосымшасын біз оқыту процесінде пайдаланамыз. Jamboardтың жаңа тақтасын іске қосу үшін төменде орналасқан қосу батырмасын басамыз. Бізде интербелсенді онлайн тақтамыз іске қосылды. Біз тақтаның көлемін мына жерден кішірейтіп, үлкейтіп, өзгерте аламыз. Және де тақтаның фонын таңдай аламыз. Дәптердің беті сияқты таңдауға болады, немесе тақтаның түсі сияқты қанық түстерді таңдауға болады. Біз көк түсті таңдайық. Сол жақта орналасқан функциялармен жұмыс жасаймыз. Ручканы таңдап, бұл жерден формуланы жазуға, немесе есептерді жазуға болады. Ақ түсті таңдап, x-тің квадраты математикалық өрнек. Осы өрнекті Паскаль тіліне қалай ауыстыруға болады? X-тің квадраты s² x-ке тең. Және де біз өшіргіш арқылы қажет емес нәрселерімізді өшіре аламыз. Және де стрелка арқылы біз жазған жазуымызды немесе формуламызды оқушыларға түсіндіруімізге болады. Бұл жерде мынау стикер. Стикерге біз тақырыпқа байланысты анықтаманы немесе формуламызды жазып қоюымызға болады. Стикеріміз жазылды. Стикердің біз орнын ауыстыра аламыз, және де көлемін үлкейтіп, кішірейте аламыз. Және де жазған жазуымызды өзгерте аламыз, көшірмесін жасай аламыз, және де өшіре аламыз. Одан кейінгі біз компьютерімізде орналасқан тақырыбымызға байланысты суреттерді осы тақтаға көшіріп әкеле аламыз. Мысалы, мына жерден кез келген таңдап суретімізді алуға болады, немесе компьютерімізде орналасқан суретті таңдауға болады. Мен мысалы жұмыс жерімде орналасқан суретті таңдайын. Міне, біздің суретіміз пайда болды. Мысалы, мына батырманы таңдап, яғни біз көрсете аламыз. Мынау бізде монитор, мынау бізде пернетақта деген сияқты, мынау біздің компьютер деген сияқты, осылай осы стрелка арқылы біз оқушыларға түсіндіре аламыз. Және де бұл жерде мына батырманы таңдап, кез келген математикалық формула фигураларды таңдауымызға болады. Біздің информатикада да блок сызба түрінде қолдануға осы фигураларды таңдай аламыз. Мысалы, бізде эллипс, есептің басы, және де соңы деген сияқты фигураларды пайдалана аламыз. Және де шартты құру үшін ромбик пайдаланамыз. Сондай нәрселерді көрсеткенде осы фигуралармен жұмыс жасауымызға болады. Және де мынау текст, яғни тексті таңдаймыз. Бұл жерге тексті таңдап, біз кез келген сөзді жаза аламыз. Біз енді бұл біздің парағымыздың бірінші тақтасы, бірінші парағымыз, яғни екінші параққа ауысып, жұмысымызды жалғастыруға болады. Яғни бұл жерде де фонды таңдаймыз, өзгертеміз, немесе ручкадағы түсімізді таңдап өзгертеміз. Осылай жазуымызды жазып, сабағымызды түсіндіруді жалғастырамыз. Очистить фрейм батырмасы арқылы біз тақтамызды тазарта аламыз. Осылай біз 1, 2, 3 деген сияқты осылай тақтаны
слайд сияқты бірнеше тақталармен жұмыс жасай аламыз. Оны көру үшін міне бізде слайд сияқты біздің жұмыс жасаған парақтарымыз, тақталарымыз көрініп тұрады осылай. Тақтамызды оқушыларға жіберу үшін настройка доступа батырмасын таңдап, мына жерде ссылканы көшіру деп тұрады. Сол бойынша ссылканы копировать етіп, және де мессенджерлер арқылы, WhatsApp немесе почта арқылы оқушыларға жіберуге болады.